Сәлеметсіздер ме, білім алушылар? Менің аты жөнім Баракова Әлия Шаризатқызы, инженерлік пәндер кафедрасының аға оқытушысы. Тақырыбымыздың атауы электроника негіздері, логикалық элементтер, сандық технологиялар туралы айтатын боламыз. Тақырыптың жоспары электроника негіздерінің тарихы, логикалық элементтер және оларды электрлік сұлбаларда орындаудың тәсілдерін оқып үйренетін боламыз. Тақырыптық күнтізбелік жоспарға байланысты пәніміз екі бөлімнен тұрады: электротехника және электроника. Мінекей біз электроника бөліміне де келіп жеттік. Алдымен электротехника бөлімінде нені оқып үйрендік, соған шолу жасап өтейік. Алдымен электр тоғы дегеніміз не, және оның түрлері, және электр тоғының тізбектері, электр тоғының жалғану жолдары, электр тоғын өндіру жолдары және тарату, жеткізу туралы мәліметтер алған болатынбыз. Сонымен қатар бір фазалы, үш фазалы тоқтардың сызбасы, оларға берілетін параметрлер туралы шолу жасап, бұл тақырыптарды біз қамтыған болатынбыз. Қазіргі бөлімде электроника негіздері, яғни электроника әлеміне шолу жасаймыз. Қазіргі заманда адам қызметінің кез келген бөлігі электроникамен байланысты. Яғни электроникасыз қызмет түрін елестету мүмкін емес. Тек қана қызмет түрінде емес, сонымен қатар тұрмыста, өндірісте, жалпы жұмыс істеу барысында біз электронды құрылғылармен жұмыс істейтін боламыз. Радио байланыста, интернет желісінде, космонавтикада, телевидениеде барлық саласында электроника негізі қаланған. Электроника ғылым мен техникадағы үдерістерді, физикалық үдерістерді іске асыру үшін, түрлі құрылғыларды іске асыру үшін және олардың салаларын зерттеуге арналған ғылыми саланың бірі. Электрониканың бастауы ретінде 8 және 19 ғасырлар аралығында физиктердің жұмыстарынан анықтауға болады. Олар айнымалы тоқты таратумен қатар телефон желісін ойлап құрастыру, радио құрылғылары арқылы ақпараттар тарату, жеткізу салаларын дамытса, одан қала берді телевидение, яғни ақпараттарды визуалды түрде көруге мүмкіндік алу кезеңдері болды. Және де соңғы 20-21 ғасырда интернет желісі электрониканың ең үлкен жетістігі болып саналады. Электрониканың негізі 1948 жылдан бастап негіз ала бастады. Ол электронды есептеуіш машиналарын құрастыру негізінде басталған болатын. Қазіргі заманда ең танымал электронды құрылғы бұл дербес компьютер. Дербес компьютердің жұмыс істеу принципі нағыз электроникаға негізделген. Біздің осы күнге шейін айтып келген электротехника құрылғылардың негізгі жұмыс істеу принципі осы компьютерлік электроникалар құрылғылардың ішкі жүйесінде болып саналады. Сонымен қатар компьютердің негізгі басты құрылғысы ол микропроцессор. Кез келген электронды құрылғы миллиондаған микросхемалардан тұрады. Сол микросхемалар бізге түсінікті болу үшін арнайы логикалық алгебра құрастырылып шықты. 19 ғасырдың соңында Джордж Буль, ағылшын математика, логикалық алгебра негізін қалап, бізге негізгі логикалық элементтерді құрастырып берді. Логика сөзі логос, яғни адамның ойы, пікірі деген мағынаны білдіреді. Яғни ол пікір ақиқат немесе жалған болуы мүмкін. Бірақ цифрлық технологияда 0 санын жалған пікірге, 1 санын ақиқат пікірге сәйкестендіру арқылы дәлелдеген болатын. Және бұл жерде логикалық элементтердің қарапайым 3 түрін қарастыратын боламыз. Логикалық элементтердің негізгі 3 түрі болады. Олар және, немесе, емес элементтері. Енді осы логикалық элементтерге тоқталып өтейік. Алдымен және логикалық элементі. Ағылшын тілінде әнді әр элементтің өзінің электрондық схемасы болады. Көріп тұрғандарыңыздай, 2 кірістік және 1 шығыстық шамадан тұрады. Кірістік шамада кез келген белгілерді енгізуге болады. Мысалы, x1, x2, a, b деген латын әріптермен белгілеуге болады. Және де және элементін ерекшеленіп тұратын бұл жерде әнді белгісі, яғни амперсенттің таңбасы қойылады. Көріп тұрғандарыңыздай, электрлік схемалардың 2 түрі ұсынылған. Бірінші тұрған мемлекеттік стандартта негізделген схема, екіншісі электрлік сұлбаларда қолданылатын және элементінің электрлік сызбасы. Әр элементтің белгілену функциясы болады, яғни теңдеуі.
және элементінің функциясы x1 және x екендігін білдіретін аралығына қойылатын таңба амперсент, төменгі бұрыштық белгі және көбейту таңбасы. Және элементінің орындайтын амалы көбейту немесе конъюнкция терминімен ұштастыруға болады. Және элементінің сонымен қатар ақиқат кестесі болады. Ақиқат кестесінде кірістік шамаларға 0 және 1 мәнін беруге болады. Ақиқат кестесінен көруге болатындай, және элементінің кез келген екі кірісінің екеуінде де ақиқат пікір ұсынылса, нәтижесінде ақиқат мәнін береді. Яғни, төменгі сұлбада көрінгендей, электрлік сызба ретінде кірістік шамаларға кілттік белгіні қойып, шығыстық мәнге лампаларды қоятын болсақ, егер де екі кірістегі кілтті бірдей қосатын болсақ, қана лампа жанады деген ұғымды білдіреді. Сонымен келесі элемент немесе логикалық элементі. Ағылшынша or. Немесе логикалық элементінің сызбасы екі түрде берілген. Біріншісі электрондық сызбасы, екіншісі электрлік тізбекте көрінетін сызба. Тура және элемент сияқты екі кірістік, бір шығыстық мәні болады. Тек қана ерекшелеп тұрған бір санын қоюымызға тура келеді. Немесе логикалық элементінің амалы қосу, яғни термин ретінде дисъюнкция. Дәл солай функциясын жазу үшін, яғни теңдеуін жазу үшін x1, x2 кірістік шамалардың ортасына қосу таңбасы немесе жоғарғы бұрыштың белгісін қоюға болады. Сонымен қатар немесе логикалық элементінің ақиқат кестесіне қарасаңыздар, кірістік мәндерінің қосындысын аламыз. Бұл жерде егерде екі кірістің мәні 0 болған жағдайда ғана шығыстық мәні 0 болады. Кем дегенде біреуі 1 болса, шығыстық мәні 1-ге тең болады. Төменде электрлік сызбалар ретінде екі кілттің мәні берілген, яғни біреуі жанып, біреуі өшіп тұрған жағдайда ғана шам жанады деген ұғымды білдіреді. Және де соңғы логикалық элемент бұл емес элементі. Ағылшынша not. Көріп тұрғандарыңыздай тек бір кіріс, бір шығыстық белгі бар. Шығыстық белгінің ортасында шеңбер, яғни дөңгелектің белгісі қойылады. Яғни және немесе элементтерде екі немесе одан да көп кірістік шамалар болатын болса, емес элементінде тек бір кіріс және бір шығыстық мәніне ие болады. Емес элементі белгіленуі бойынша x not, яғни төбесіне сызықша қою арқылы ерекшеленеді. Және де ақиқат кестесі бойынша бұл жерде екі ақ мән беруімізге болады екен. X-не кірістік шамаға 0 беретін болсақ, шығысында терістеледі. Термин ретінде инверсия ұғымы қалыптасқан. Яғни x 0 болса, шығысында 1. 1 болса, шығысында 0. Және де бұл жерде схемасы ұсынылған. Сонымен қатар, осы үш қарапайым логикалық элементтердің негізінде құрама логикалық элементтер туындайды. Алдарыңызда көріп тұрғандарыңыздай және емес, немесе және емес, 3, 4, немесе 16-ға дейінгі кірістік мәндерге ие құрама логикалық элементтерді көруге болады. Және де біз практикалық сабақтарда осы логикалық элементтерді құрастыру және олардың ақиқат кестесі мен теңдеулерін құрастыруды оқып үйренетін боламыз. Сонымен қатар құрама күрделі логикалық элементтер триггер, сумматор, шифратор, дешифратор туралы алдағы сабақтарда оқып үйренетін боламыз. Сонымен бүгінгі бейне дәрісімізде электроника негіздері, логикалық элементтер туралы мәліметтер бердік. Назарларыңызға рахмет.